Баршаңызға ассалаумағалейкум. Назарбаев Талғар қаласының әкімі болмақ. Талғар қаласының әкімінің лауазымына үміткер Сапарбек Назарбаев тіркелді. Бұл туралы Алматы облысы Талғар ауданының әкімдігі хабарлайды. Назарбаев Сапарбек Мұхтарұлы 28 қаңтар 1977 жылы Өзбекстан Республикасы Амудария ауданы Мангит қаласында туылған. Қазақ экономист, Қазақстан Республикасының азаматы. Қазіргі уақытта Сейф Ломбард ш-сінің автоломбарды дамыту жөніндегі менеджері. Өзін-өзі ұсынған. Талғар қаласының тұрғыны делінген хабарламада. Әлеуметтік желі қолданушыларының әкім лауазымына үміткердің тегі қызықтырды. Жұртшылық оны тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың туысы деп санайды. Путиннің қатерлі ісіктен емделіп жатқаны рас, бақшпарлаушылар анықтады. Ресей басшысы Владимир Путин сәуірде ісік ауруының соңғы сатысын емдеу курсынан өткен. Бұл туралы Newsweek журналы 3 дереккөзге сілтеме жасап хабарлады. Басылым дерегінше, сәуірдің арағы мен мамырдың ортасына дейін америкалық барлау қызметі Путин қатты ауырып, тіпті өлім аузында жатыр деген мәліметті тексеріп, ортақ тұжырымға келген. Коронавирустан сақтану шарасы оның ауру екенін жасырған болса керек, деп есептейді барлау қызметіндегілер. Сондағы құжатта наурыз айында Путинге қастандық жасалғаны да айтылған. Путиннің бірлігі мықты, бірақ абсолютті емес. Оның Кремльде бірлік құрған бүкіл уақытында мұнда қызу күрес ешқашан болған емес. Барлығы мұның соңы жақындап қалғанын сезеді, деді журналдың дереккөздерінің бірі. 3 ақпарат көзі де Ресей басшысының оқшаулануы барлау агенттерінің Путиннің денсаулығына нақты баға беруін қытындататынын атап өткен. Сәуірдің басында Pride басылымы 69 жастағы президентке соңғы жылдары лормен хирургтың ұшып баруы жүгілегенін жазған. Егде кісілердің қалқанша безіндегі ісікті осы мамандар кемдейтіні белгілі. Ресей біз Украина, керегесі кеңейген НАТО, шатқаяқтаған экономика, тығырықтан жол іздеген Қазақстан. Соғыс жай ғана сөз емес, бүгінгі күннің шындығына айналғанына әлем әлі де үйрене алар емес. Дәл 100 күн бұрын Ресей Украинаға баса көктеп кірген уақытта жұрт қанша оқ атылғаны, қанша адам жараланғаны туралы айтса, мамырдағы әңгіме басқаша сипат алды. Мемлекеттер экономикалық шығындарын, мұнай мен газын, долларын, азық-түлігін санай бастады. Олейс медиа тіл шолушысы соңғы 100 күнде не болғанын, әлемнің ендігі тіршілігі қалай боларын сараптап көрді. Қатыгез соғыс басталды. 24 ақпанда Киев бомбаланды. Бізге арнайы әскери операция басталғаны хабарланса да, жалпақ жұрт мұны соғыс деп атады. Бүкіл Украина аумағы бомбаланып жатса, соғыс емей немене? Шабуылдарға авиация, бронетранспортерлер, мыңдаған әскерлер жұмылдырылды. Бейбіт қалалар зымыранмен атқыланып, артиллериямен жойылды. Ресей қорғаныс министрлігінің ұлтшылдарға қарсы күрес, әскери инфрақұрылымдар мен Украин армиясына соққы беру туралы мәлімдемелеріне қарамастан негізінен бейбіт тұрғындар құрбан болып жатыр. Дүниежүзілік балаларды қорғау күніндегі дерекке сүйенсек, Украинада 267 бала қаза тапқан. 423 сәби жараланып, 145 бүлдіршін хабар-ошарсыз кеткен. Ресей әскерилері оқу орындарына оқ атуда. Бүгінгі дейін олардың 1937-сі зақымданған, 181-і толығымен жойылды. Ең сорақысы, балаларға қарсы қылмыстар, зорлау оқиғалары бар. Бұл адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссары басқармасы хабарлағандай, соғыс басталғалы кем дегенде 4149 бейбіт тұрғын қаза тапты, тағы 4945 адам жараланды. Алайда құрбандардың шынайы саны ресми статистикадан әлдеқайда көп. Майдан маңындағы аудандардың тұрғындары қазірдің өзінде азық-түлік, ауыз су, медициналық көмек тапшылығын тартып отыр. Соғыс атаулымен қатар жүретін эпидемия мәселесі туындады. Тоқаев Назарбаев кланының мүшесі Бәрпібаевты отставкаға жіберді. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев тілектес Бәрпібаевты Нұр-Сұлтан сотының төрағасы қызметінен босатты. Қазақстан Республикасы Конституциясының 82 бабының 2 тармағына, 6 бабының 1 тармағына, 31 бабының 2-8 тармақтарына 1, 2, 5, 7, 8, 10 тармақшаларына сәйкес Қазақстан Республикасы Конституциясының 2006 жылғы 20 желтоқсандағы 113 қаулысына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы
Қазақстан Республикасының сот жүйесі және судьяларының мәртебесі туралы Қазақстан Республикасының Конституциялық заңының 34 бабының 1 тармағының 11-12 тармақшасының 34 бабының 4-5 тармақтарының Нұр Сұлтан қаласының сот төрағасы Бәрпібаев Тілектес Ешеұлын қызметінен кетуіне байланысты қызметінен босату туралы шешім қабылдаймын делінген қаулыда. Еске салайық, елордалық соттың төрағасы елге жеке ұшақпен коронавирус әкелген бір науқас ретінде белгілі. Сонымен қатар көптеген бақ өкілдері оны тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев кланының мүшесі деп есептейді. Тоқаев, мемлекетімізді түбегейлі жаңғыртамыз. Қасым-Жомарт Тоқаев халыққа бейне үндеу жасап, 5 маусымда өтетін референдумның негізгі мақсатын айтты. Басты мақсат елімізді одан әрі демократияландыру, халықтың мемлекетті басқару ісіне қатысу мүмкіндігін кеңейту, сондай-ақ үкіметтің тиімділігін арттыру. Бұл өзгерісті толық жүзеге асырсақ, ықпалды парламенті бар президенттік республика үлгісіне бір жола көшеміз. Конституциялық реформа адам құқықтары мен бостандықтарын қорғау жүйесін барынша күшейтеді. Сонымен бірге еліміздегі саяси бәсекенің әділ және ашық болуын қамтамасыз етеді. Біз ата заңымыздың 30-дан астам бабына өзгеріс енгізгелі отырмыз. Оның бәрі азаматтарымыздың мүддесіне толық сай келеді. Осылайша мемлекетімізді түбегейлі жаңғыртамыз. Сол арқылы екінші республиканың негізін қалаймыз деді мемлекет басшысы өз үндеуінде. Біз әлемде және Қазақстан жаңалықтар жайында шындықты айтамыз. Лайк, коммент арқылы көмектесіңіз. Жазылуды ұмытпаңыз. Бұл арна үшін сіздерден ең үлкен көмек.